Oydu bardım sallalar koymaydı. Su buna bir tek Жасы 60-ты алқымдаған бұл ақсақалдың күндіз күлкіден түнде ұйқыдан айырылғанына бір аптадан асқан. Мақтаралдағы Фирдауси ауылының азаматы су тасқыны кезінде бір емес үш үйінен айырылған. Бір аулада бір әулет болып тұрған олардың бір үйі ғана заң жүзінде тіркелген екен. Осыған байланысты енді берілетін үй де жалғыз болмақ. Үй береміз деді ма деген жоқ па? Береміз айтады. Bana bir uy salımız aydı bu oldu. Oğan, kilisiz mi ata? Sizde şey buldu koyun mu? Uş uyum, kanlı kilisiz. Şu bir uyuyla çok aysam bunlar da kıyakta var ama. Aytkan çok siz ben miyim? Şeyim buldu. Aytım, aytım bir kasakta uş uyum var. Bilmem miydi bu? Sol bir uyuyla biremiz dedim. İyi, iyi. Мазасыз елдің мұңы мұнмен бітпейді. Үй құжатының болмауынан олар өздеріне тиесілі 1000 долларға да әр отбасыға берілетін 100 000 теңгеге де қол жеткізе алмауы мүмкін. Сардобадағы су кесірінен үйінен де мал мүлкінен де айырылған олар көмекті кімнен сұрарын білмей жүр. Үйсіз қаламыз ба деген ерлер көз жасына да ерік берді. Бала шағым ертен далаға қалама не қылмын? Соны мен не қаны білмей отырмын да мен қазір. Talim verim, kırsam, bir kırsam suları hiç değil bana. 1000 dolar mı, 100 bin mi verilmem bizden. Sizde hiç değil, kaçır yok, hiç değil verilmem. Kusat yok ha? Kusat yok mu? Kusat yok, hiç değil mi yok benim hakkımda. Ne kırganı bilmeye atırım ben. Hazır, dalim verim. Var mıydı, çok altı aldınız o kişi, sultan. Kusatım yok, hakkımda kusat yok benim. Bu agarotta salgan mı? Agarotta salgan mı? Agarotta salgan mı? Agarotta salgan mı? Gos hakkım yok, atımda hiç değil. Bırak oyunu salgan mı? Oy tır. Фирдаусиде панасыз қалған мыңнан астам отбасы білім ұясын паналап жатыр. Бір сынып бөлмесінде 5-6 адам жатса, спорт залда 30-дан астам тұрғын орналастырылған. Мектепте тұрып жатқан ел проблемаларды ашып айтуға батпады. Айта кетейік, бұл эвакуациялық пункт келесі ауданы әкімдігі жауаптылығына тапсырылған. Жуынып шайыну мәселесі бойынша мектептің өзінің ариston қосылған душ кабиналары бар. Іске қосып, соның барлығын ыстық су, мұздай су ол жерге әйел кісілерді кіргізіп жатыр. Мынау ауа райының жылуына байланысты біз ер адамдарға далаға душ ұйымдастырып бердік. Сол жерде жуыну шайыну жұмыстары жүріп жатыр. Ресейлік өзбек азаматы бөлген қаржыны тек үй құжаты бар отбасылар ғана алатын болды. 1000 доллар демек әлі ешкімге берілген жоқ, иә? Әлі берілген жоқ. Ешкімге? Ешкімге. Өде етілген 1000 ақш доллары 5200 отбасыға ертеңнен бастап беріледі екен. Бұған қоса әр отбасыға бөлінген 100 000 теңге көлеміндегі көмекте 15 мамырдан бастап таратылады. Айта кетейік, бұл көмекті тек үйі су астында қалғандар емес, апатты кезінде эвакуацияланған ауыл халқына түгелімен үлестіріледі. Еске салайық, өзбек елінен бастау алған су тасқынынан Мақтаралда 5 ауылды су басқан еді. Зерке Кубасова, Давран Абдиев, Абзал Турабеков, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.